Саламатсыз ма оқушылар құқық негізде пәні бүгінгі сабақтың тақырыбы еңбек даулары қалай шешіледі оқу мақсаты құқықтық нормативтік актілерге сүйене отырып еңбек дауларын шешу жолдарын ұсыну сабақ мақсаты еңбек дауларының түсінігі түрлері жеке еңбек дауларын қарау тәртібі ұжымдық еңбек дауларын қарау тәртібі еңбек таулары ретінде қызметкер мен жұмыс берушінің арасындағы тікелей келіссөздермен реттелмеген қолданыстағы заңдарды қолдану жаңа еңбек жағдайларын белгілеу және еңбек жағдайларын өзгерту жөніндегі мәселелерге қатысты келіспеушіліктер танылады еңбек даулары екіге бөлінеді жеке еңбек даулары және ұжымдық еңбек даулары болып бөлінеді жеке еңбек даулары келес түрлігі бөлінеді жалақы мәселесіне қатысты даула, кепілдіктер мен өтемақы мәселелеріне қатысты даула, жұмыс уақытысына қатысты даула, басқа жҰмыс ауысумен байланысты даулар демалыс мәселесіне қатысты даула, еңбекті қорғау мәселесіне қатысты даулар жұмыстан босату мәселесіне қатысты даула, еңбек тәртібі мен тәртіптік жазаларға қатысты даулар қызметкерлердің өздері келтірлген зиян үшін материалдық жауаптылығына қатысты даулар болып бөлінеді ал ұжымдық даулар мәселесіне келетін болсақ бұл жұмыс берушінің және қызметкерлер ұжымының арасындағы ұйымдарда жалақы төлеу мәселесіне ұжымдық шарттар мен келісімдерді бекітуге және оны орындауға сонымен қатар қолданыстағы заңдардың ұжымдық шарттардың және келісімдердің ережелерін қолдану мәселелеріне қатысты туындайтын келіспеушілікте ұжымдық еңбек дауларына жатады енді оқушылар еңбек дауларының туындау себептеріне тоқталайық жеке сананың қоғамдық санадан қалып қоюы басшылардың бойынан бұл жалданбалы қызметкерлердің құқықтары мен мүдделерін елемеуінен және тағы басқадан көрініс табады ә құқықтық мәдениеттің жеткіліксіз деңгейі яғни басшылықтың да жалданбалы қызметкерлердің де еңбек туралы заңдарды білмеу немесе наша білуі еңбек дауларын қарастыратын органдар еңбек дауларын арнайы органдар не еңбек дауларын шешу міндетіне және осы үшін белгілі бір өкілеттіктерге ие соттар қарастырады еңбек дауларын қарастыратын органдарға мыналар жатады басшылық немесе кәсіподақ органы еңбектің жеке жағдайын белгілеу немесе өзгерту туралы келісім комиссиялары тараптардың келісімі бойынша еңбек төрелігі татуластыру комиссиясы және сот осы еңбек дауларын қарастырады енді еңбек дауларын шешу келесі кезеңдерден тұрады бірінші кезең талаптар қою екінші кезең дауды тараптардың қарауы үшінші кезең дауды татуластыру комиссиясының қарауы төртінші кезең ұжымдық еңбек дауын еңбек төрелігі арқылы шешу бесінші кезең ұжымдық еңбек дауларын сотта қарау болып табылады енді оқушылар бүгінгі тақырып бойынша пысықтау сұрақтары төменде берілген осы сұрақтарға жауап жазып орындайсыздар және қазақстан республикасының еңбек туралы заңы жөнде кішкене конспекті жазсаңыздар болады осымен сабағымыз аяқталды сіздерден кері байланыс күтемін сау болыңыздар